әр түрлі жастағы көрермендерге арналған. Ассаламу алейкум. Бұл берекелі шаңырақ бағдарламасы. Біз дәл қазір Жамбыл облысы Жуалы ауданы Бауыржан Момышұлы атамыздың есіміне берілген елді мекенге келіп тұрмыз. Бұл елде есімі елге мәлім Ергебеков Әбілқасым атамыз тұрады. Ол атамыз үлкен қажы. Талай жыл мектеп басқарып, бала тәрбиесінің шеберіне айналған қазыналы қарт, өнегелі ақсақал. Атамызбен бірге танысайық. Берекелі шаңырақпен бірге болып арнамызға уақыт арнаңыз ағай. Міне, Әбілқасым ақсақалдың шаңырағы Төле би көшесі 41-ші үй екен. Атамызбен бірге танысайық. Ассаламу алейкум. Әбілқасым ата бар ма? Жоқ, ол кісі алма бақта ол. Бақта ма? Иә. Қай жерде, жақын жерде ма? Иә, жақын жерде. Жұмыс көрсетеміз. Бірақ осы жұмыстың бәрі сені үлкен адам етеді. Еңбекпен есей балам. Үлкен азамат бол. Сенмен адамдар емес, атан емес, бүкіл ел қонатын азамат болу үшін еңбек ет. Бірақ сабағыңды жақсы оқы. Сен немересің ба? Иә. Мен үлкен немересінің осы үйде. Ата көп уақытын осы бақта өткізе ме? Иә, уақытын көбісін осы бақта өткізеді. Бұдан бөлек жылқысы бар, мал шаруашылығымен айналысады. Еңбектің Тыр-тырын жасайды дейсің? Иә, ең бір құр адам ғой мен. Бәрекелді. Кәне, батырлар. Ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам. Ата қалайсыз? Жолдарың ақ болсын, молшылық тап болсын. Амин. Жүректерің жұмсақ болсын, өмір жастарың ұзақ болсын. Қайдан келдіңдер? Біз асыларына деген телеарнаны білесіз ғой ата? Иә, көріп жүрміз ғой күнде. Сол асыларына да берекелі шаңырақ деген бағдарлама бар. Ой, керемет. Сол сіздің шаңырағыңызды естіп, осы Жамбыл облысында бір керемет отбасы бар екен деп естіп келдік. Құда қаласа, Алла нәсіп етсе. Атың кім болады екен? Қажымұқан мен есім. Атыңды жақсы қойыпты ғой, әлемдік дәрежеде Қажымұқан. Көп жердің суын іш, дәмін тат. Бірақ адал бол, өмір жасың ұзақ болсын. Күліп тұрған адамға көп нәрсе береді дейді. Күлу оңай нәрсе. Бірақ адамның көп нәрсеге қолы жетеді. Ашудан адам қартаяды дейді. Жүз жылдан түңілме дейді ғой ата. Сізге де Алла разы болсын. Жасыңыз жарқын. Кез келген қонақты кім демей бұл әдемі қарсы алдыңыз, Алла разы болсын. Мына өзі келмеген кетпеген үйде қасиет болмайды дейді екен. Келген дәулет деген сөз бар екен. Дәулет естен келеді, бала бестен келеді дейді екен. Дәулет естен келгенде пәлекет тестен шығады дейді екен. Бәрекелді. Мына бауды өзіңіз жайқалдып жатырсыз ба? Немерелерге үйретіп. Осыны еңбек еткен арқасында алма осылай болды. Осы жерде 60 түп алма тұр. Оны көктемнен бастаймыз. Түбін қобарамыз. Суғарамыз. Бұны күтпесең алма бау болмайды. Былтыр алма бізге жақсы өнім берді. Алма бір жыл өнім беріп, екінші жыл демалады екен. Биылда алма шынара салды. Мына балаларымыздың нәсімесіне осыған да Аллаға разы болып тұрмыз. Бір жылы алма көбірек салады, екінші жылы аз болғанменен мынау бұл бау бақша біздің демалыс орнымыз. Әсіресе ораза кезінде мынау көріп тұрған кроватта салқынға келіп демалғанда жаның рахаттабады. Барлық жер ыстық, дәл осы жер салқын. Мына көк пенбек соны көріп адам демалып қалады екен. Мына алманы ұстамайсың ба балам? Бұйыртқан енді осы енді аз болсын, көп болсын қарағым. Ана ар жағында бір алма тұр, ана онда сыш. Осын, дәмін көрейін, нәсіп болған осы шығар. Груш алмамыз бар, розмарин деген алмамыз бар. Қыстық алмалар негізінен көбі. Бірақ осы алманы біз күн сайын бала шағамызбен бір шелекпен жейміз. Соны тауысамыз,
күнне бір шелек болған дейінді өзің есептей бір. Иә, әңгімелеріңіз бір тамаша екен. Енді осыны бір отырып асықпай, сіздің осында бір әдем әсерлі әңгімелеріңіз тыңдап кетсек. Жақсы айнынай. Ата, біріншіден сіздің шаңырағыңызға келгенімізге риза болып жатырмыз. Себебі осында кейін берекелі, олдары атқа қонған, өзі тақты отырған керемет ақсақалдың үйі деп есептейміз. Рахмет. Бізді өзіңіздің отбасыңызбен таныстырыңыз енді. Жақсы айналайын. Отбасы ошаққасы деген адам өмірінің негізгі бастауы көзі. Бұлақтың көзі болса су алысқа ағады дейді. Ата-ананың бір-біріне деген мейірімі, қайырымы, бірлестігі жарасқан жерде жақсы ұлдар мен жақсы балалар келеді. Бұл енді Алланың бізге берген ең үлкен сый құрметі, менің 5 перзентім болды. Үшеуі ұл, екеуі қыз. Біреуі дүниеден озды. Қалғанына Құдай Алла береке берсін. Одан кейінгі қазіргі барым үлкен ұлым Нарбай. Нарбай бұл еңбекпен есейген азамат. Нарбай мен осы жалпы балалар тәрбиелеуде аяушылық жасаған жоқпын. Еңбекке тәрбиеледім. Бір шегені ұралам ғой, бірақ баласыз ұрмаймын. Бір жерде бір ойнап жүріп, бір пиязды алып жетіп кеттім маған. Мына пиязды әке, Фоус Виктор дейтін бір немістің үйінен әкелдім деді. Қазір алған жерің апарып тастайсың деді. Апарып тастап қайтып келді. Біреудің ала жібін аттама деймін мен. Өзімді еңбекпен есегеннен кейін өмірімде біреудің бір затын алып, бұл қажет еді маған деген ой пікірім менен ойымнан алып тастадым. Соның кішіпейілдігі, қарапайымдылығы сөзі қай жерде өссе мен өзімді көргендей тұрамын болды. Тәрбие лазым. Оның кейінгі қызым Гүлжан дейтін қыз, ол өте зерек қыз. Ол қызым өте зерек, памет өте күшті, еңбеккер. Жалпы осы күнге дейін біздің жаңа отбасымызда басшылық жасап отырады. Күйеуі жоғары қызметтерде қазір осы ауданда үлкен жұмыс, базары бар, жеке заправкасы бар. Бүкіл бәрін басқарғанда шемішке шағып отыр. Қабілеттікісі. Менің кейінгі қызым бар, Айжан дейтін. Жалпы 5 балам ішінде біреу ақ сол мұғалімдікке түсті. Өзіңіздің жолыңызға. Еркені бітірді осы. Жоғары білікті маман ұстаз. Оның кейінгі ұлы мына Ерке бала. Қолыңызда. Бұл Ерке баланы мына шешесі мен сол жылы Көкшетауға кеткенімде бір балам орысша оқысын деп орыс класына апарып мынау жерде жақсы директор болған, кейін ол сол орыс қасында түседі. Ағам мында аудан секретар болған, исполком секретар. Сол орыс қасында бітіріп, 8 бітірген кезде Ягодин дейтін министр здравоохранения. Москвадан сөйлейді ғой. Медиустқа тек қана медиушілікші адам бітірген адам түседі, басқа адам түспейді. Ойбай, мұны неге апарып түсіреміз? Медиушілікшіге деп апарып түсірдік. Мен онда Кегенге кетіп қалдым. Бір қайным үйленді де Нарынқолға бардым. Сөйтіп қайтып келсем, мынау бала далада ойнап жүр. Мен медрешеге түсіп кеттім, фельдшерге дейді. Ай, түскен жоқсың. Мұны мен тәрбиелеп, жаңағыдай 11 бітірсе деп жүрсем. Иә, түсіп кеткен. Медрешеге түсіп кеттім. Бір орынға 25 адам. Орыс класында оқығандықтан түсіп кеткен. Апаңыз жайлы не айтасыз енді? Қанша жыл болды отамыз? Апаңыз қасиетім ол бастауы жақсы кісі. Бүкіл өмірін, екеміз өмірімізді сол бірге өткіздік қой, бірақ осында адам тап келген мен өмірбақи разымын. Қазір мен осының әрбір күн амандығына Алладан сұраймын. Аман жүрсе күн деймін. Бұл ренжімейді, кісі күтуде шаршадым, мен түнде ұйықтамай қалдым, ұйықтадым деген сөз жоқ. Біздің ол тура мына заңымызға кіріп кеткен сондай бір енді екеуміздің. Қандай болмасын кісіні қарсы алу керек, соны күтіп алу керек, шығарып салу керек деген. Келіндеріңіз қалай болды енді? Келіндеріміз екеуі де жақсы. Келіндеріміз жақсы, Аллаға тәуба. Келіндеріміз ұқсаған осы, қазір апасындай болып келеді екеуі де. Қазір осы апасын қолына тазалық жасаған кіші келінім жүр, одан мұғалім, екеуі де мұғалім. Біреу кәсіпкер болып кетті үлкені. Кішкентай ол орыс тілі маман. Сол апасын қазір баладай күтіп отыр. Бізге одан артық не керек? Қарт адамдар үшін біздің көңіліміз таза, ауқатымыз толық болу керек. Ата, енді алыстан келдік қой біз. Өзіңіздің
әрі қолыңызды алайық, ақылыңызды алайық деп. Рахмет. Бізге кейінгі жастарға қандай бір нақыл айтар едіңіз, ақыл айтар едіңіз? Жалпы менің өмірде түйгенімде әрбір адам бірінші қарапайым болу керек сияқты. Кішіпейіл болу керек. Кішіпейіл болуынан кішірейіп кетпейсің. Кішіпейіл болған сайын сенің сана сезімің жоғарылайды да сені ел құрметтей бастайды деп ойлаймын. Қайсар адамнан өмір қаймығады. Жасық адамды өмір жаныштап өтеді. Мен қанша жетім болып өсейін, қанша біреудің қолында өсейін, менің қайсарлығым мен жүректілігім мені алдағы уақытқа жетектеп отырды. Үнемі үміт пен сенім мені жетектеп отырды. Адам өмір бақи іздену керек. Адам жол жоқ іздеген жолаушы сияқты. Іздес, таппаса іздей береді. Ал іздесе, тапқан тапса қуанады. Енді адамның ақылы сөзінде тұрады, нұры көзінде тұрады дейді. Адамның аузына келген сөз ақылмен келу керек. Менің ойымда сөйлеу үшін ойлау керек, жұту үшін шайнау керек. Ойланбай сөйлеген сөз адамды опыққа апарады. Ойлан сөйлеу керек. Енді ойда, үйде болсын, түзде болсын, адам өзін бір қалыпты кішіпейіл сабырлы ұстау керек деп ойлаймын еңбекпен. Мен мына келе жатқанда кез келген заттың қай жерде жатқанын, оның қалай тұрғанын нақты білемін. Еңбек еткен адамдарды жақсы көремін. Жалпы өмірімде сондай. Әйел өмірдің өзегімен күре тамыр дейді. Әйелің ақылды болсаң, төрт құбылаң түгел дейді. Немесе әйелің ақылды болса, бүкіл байлықтың тең жартысы дейді. Әйел сұлу болама болмай ол табиғаттан, бірақ ақылды болып парыз екен әйелдер. Әйелдер адал болса, ол періштедей пәк болса, оның мерейі үстем тұра деген. Ол баланың алдында да, ер адамның алдында да. Сондықтан бүкіл үйдің ұйтқысы әйелдерге көп нәрсе байланысты. Сол адалдығы мен әділдігі адамды сол бір қарздар етеді, сондай болуға. Сол айтады, бір адамды көргенде несін айтасың деген, бір адамды көргенде жақсы қасиетін айту керек депті. Әй, неге деп сұрапты? Жақсылықтың қадамы ұзақ, барар жері алыс депті. Арамның адымы қысқа, барар жері жоқ депті. Әй, ол адам ондай емес шығар десе айтты. Егер ол адам ондай болмаса, сондай болуға қарыздар депті. Жақсылықтың қадамы ұзақ, барар жері. Жақсылық деген қандай деп сұраса айтты. Жақсылық деген ол ауыр нәрсе депті. Құдықтан суды тартып алғандай депті. Жамандық деген не? Жамандық оп-оңай нәрсе. Шелектегі суды төге саланды депті. Ал енді жалпы келін болғаннан кейін үйдің түтіні түзу шықсын дейсің. Ілмектен сілмек таға берсең, жағдай қиындай береді. Келіні бар адамның бір көзі көріп, бір көзі көрмеу керек дейді. Бір құлағы естіп, бір құлағы естімеу керек. Ол не деген сөз? Бұл қарилер біреу үш түрлі болады дейді, біреу екі түрлі болады. Қазыналы қария, қазмұр қария деген болады екен. Даланың қазынасы мал дейді екен, үйдің қазынасы қарт дейді екен. Қазыналы қарт кешірімді болу керек, мерімді болу керек. Келінге жақсы нәрсені үйрете беру керек. Келін де өзің қызың сияқты нәрсе. Келіндеріміз бізге жақсы немере тауып берді. Келін түсе бізді шақырады. Бірақ мен анандай бәле тұрған жерде отыра алмаймын. Шетін жерде. Жақсы сөздер жаудыртып айтам тыңдағандарға. Сөйтіп келінді біз халық тәрбиелеуіміз керек. Халықтың болашағы сол келіндердің қолында. Келіндер ұлттық салт-сананы, дәстүрді жақсы білу, ең басты үлкенді құрметтеу керек. Енді сіздің қасыңызда қазір 14 немере бар, иә? Оларға не айтасыз, не үйретесіз? Енді 14 немерені мен бірінші қазақи тәрбие бергім келеді. Ұлттық салт-сана, дәстүрді дамытсақ екен деймін. Жалпы барлық азамат қорқатын, үрей қылатын адам заты болу керек. Мен мысалы Алладан қорқам, екі өз басым. Дәл сондай қасиетті балаларыма дегім келеді. Имандылыққа келсе екен деймін. Сол иманы бар балалар бірінші өтірік айтпайды. Кісі ақысын жемейді. Жаман жүріске бармайды. Оны айтамыз темекі болмаса, болмаса бірдеңке. Сол имани қасиетке қай күні толық келген бала, ол Алланың жолында Алладан қорқатын бала. Бұған толық сенуге болады. Балалығы болатын шығар, бірақ осындай бала өсіп шықса деп мен арман қыламын. Нұреке, иә, жақсы әке ұлға
40 жыл азық дейді ғой. Енді біздің осындай атамыздың қолында тұру, ол бір тарихтың ішінде тұрғандай болмаса, кітаптың ішінде өмір сүргендей нәрсе сияқты атамыздың әңгімесіне қарасақ. Енді сіз әкеңіз жайлы қандай дүниелер айта алатыңыз? Енді Алла нәсіп етті, осы үлкен үйдің кенжесі болғаннан кейін ата-ана мен бір шаңырақтың астында тұру маған бұйырды. Енді мен айта берсем, әкем маған үлкен үлгі. Ел ішінде жүргеннен кейін, елмен араласып жүргеннен кейін, көпшілік ішінде жүргеннен кейін талай ақсақалды көріп жүрміз, талай орта жастағы ер азаматтарды көріп жүрміз. Мен әкем, мен ойлаймын, мен үшін, тек қана мен үшін емес, осы біздің түңірек үшін үлгілі ақсақал. Жақсы қартаюдың үлгісі. Бір жазған жер бар екен, жақсы қартаю адамның өміріндегі ең соңғысын деп. Сол сынды жақсы өмірде алып өткен, алып өтіп жүрген менің әкем деп есептеймін. Сіз де ақсақал боласыз, Алла қаласа, мен де ақсақал боламын, Алла соған амандықпен жеткізсін. Дәл үстіп өнегелі жақсы ақсақал болсақ, менде арман жоқ. Бауырым, саған да соны тілеймін. Амин, рахмет. Енді сіз қазір ауруханада, қызметте? Иә, ауруханада, қызметте, сүйерде. Дәрігерлердің жұмысын, қызметін ұйымдастыру саласында жұмыс атқарып жатырмын. Сіздердің ұйымдастырушылықтарыңыз осы атадан дарыған сияқты. Нарғай ағамызда мысалы елдің алдында жүріп, елді бірлікке шақырып жүрген үлкен азамат. Өзіңізде мысалы бүкіл дәрігерлерді ұйымдастырып жатырсыз. Тағы бір осы атадан қандай бір жақсы нәрселер алдыңыз? Қандай қасиет қонды сізге? Мен ойлаймын, менің бойымдағы жақсы қабілеттердің бәрін енді өзіме айту ол дұрыс болмайтын шығар. Ер азаматқа мақтаншақ болу сырт көзге белгілі, бірақ өз ойым қандай да болсын, менде жақсы қасиет болса, ол менің ата бабаларымнан. Енді өзіңіздің ұлғызыңыздың тәрбиесін көбінесе атамызға тапсырасыз ба? Әрине атамызға тапсырамыз. Атамыздың көзі тірісінде бәріміздің тәрбиемізді осы кісіге тапсырамыз. Не только менің балаларымды, өзімнің де. Құдай қаласа. Аллаға шүкір. Біздің апамыз жайлы айтыңызшы кішкене. Енді байқап отырсаңдар, жігіттер, апаң өте салмақты. Апаң салмақты болғаннан кейін атаң осындай жас кезде елдің ішінде жүрді демекші. Меніңше осы үйлесімділіктің үлгісі осы кісілер деп маған сондай болып көрінеді. Тектілік деген сол шығар, мысалы атадан қалдыңыз, анадан қалдыңыз. Сіздің отбасыңызда, отбасыңыздың болашағы осылай болу ғажап емес шығар енді. Оны енді Алла қаласа, бәріміз содан үміттенеміз. Бәріміз жақсылыққа үміттенеміз. Алла разы болсын. Алла арманыңыздан артық нәрсе берсін аға. Сізге де Алла разы болсын, қажеке. Рахмет сізге де. Енді мына біз мына адал еңбегіміз, өзіміздің еккен жерімізден жинаған пішеніміз мынау. Дәл осы жерде 1500-дей мынау пресс шөп бар. Біз мұны былтырғыдан да қалып кеткен шөп бар, бірақ мына малымызға қоңды болу үшін әдемі таза мынау көк пенбе көріп отырғандай жоңышқа. Бұны негізінен балаларымыз қарайды. Немере балаларым бар. Нұрдәулет дейтін қазір 10-шы класс оқиды. Сол келетті кешке қарай түске малдың бәрін өзі мойнына алған. Суғарат, жем береді. Сенеге мына біз мал мына қой тұр, мына қойлар. Қойды екі рет жем береміз. Азанда кеш. Ана Қарабалақтан әкеп қойған шөп турағыш тұр. Малға шөпті турап береміз. Туралғаннан кейін одан кәшек шықпайды. Кәшек іскетке жоқ бұнда. Барлығын таза қып жейді, мына ақырын қара. Енді осындай таза мал, жемді жеген мал қандай болады? Қажымұқан, жылқы күткенді, баптағанды жақсы көреді. Жылқы сыйға семіреді дейді. Құр бекір оған шөп сала берген болмайды. Жылқына су беріп тұру керек. Күніне бұған 3-4 рет су береміз. Сенің көйін 2 мезгіл жем береміз. Шөпті жегенше береміз. Жылқы бір орында тұрғанда, бұлар күйіс қайтармайтын жылқы ғой. Жылқы малдары тұрақты жеп тұрғанды жақсы көреді. Мал қоңды болып тұрса, көңілің тоқ болып тұрады. Біз арғы мал асап көрген жоқпыз. Яғни осылардың бәрі шаруа болып келген еді. Сіз қазір байқап тұрсыз. Қоңдылығы бар малдар. Ешқайсынан ұялмайсың. Бұл енді біздің кәсібіміз. Осы кәсіп арқылы нәсіп болады. Анау Нұрбай өзінің балаларын еңбекке тәрбиелеп жатыр. Шын мәнісінде бұл малға мен қарамаймын, балаларым қарап жүр. Үлкен ұлым азаннан түннен тұрады, жаңағы қолдағы бала.
сүйдетті алтыдан тұрады да малға қарай кетеді. Мен біліп отырам, ол не істеп отырған. Үйткені ол істеген жерде тірліктің бәрі орнына келіп тұрады. Бірінші су беріп алады, артынан жем береді, оның артынан шөп береді. Енді малды бақпағаның келген бақты қаққаның деген сөз бар. Малды ұстағанда жақсылап бағу керек. Сондықтан біз енді пікіріміз ата-бабамыз малмен өскен, ауылдық жерде мал ұстамасақ несіне тұрамыз? Ауылдық жерде тұрған адамның сәні де, әні де осы малдар. Осы бұл жылқыларға не беріп жатырсыз енді? Жылқыларға қоңды болу үшін бидай, арпа, оны мына дробилка дейді, майдалағыш. Сонымен майдалаймыз. Сөйтіп бұларға екі мезгіл жем береміз. Жем жеген мал еш уақытта жаман болмайды. Меніңше ол малды ақтайды, еңбекті ақтайды. Адамды ақтайды, малды ақтайды. Ал бермесең ол малдың түріне қалай қарайсың? Бұл жақсы қоңды болып тұрса, өзіңде қуанып тұрасың. Бір шамалы жеріміз бар, ол жерде шөп, малға арналған шөп. Сонан кейін мына астық егеміз. Малға жем, қор жасаймыз. Малды ұстау үшін оның тамағы тоқ болу керек. Оны сатып алсаң көп қаржы кетеді. Біз бұны еңбектеніп малға жем дайындаймыз. Ай, бәрекелді. Мына 8 гектар жерге арпа ектік, бергендер. Мына таза бидай, таза арпа. Бұл арпаны біз сатпаймыз, қыстай малға береміз. Бұл көкті күзден бастаймыз, жерді айдатып қоямыз. Көктемде мұны майдалап топырағын мына таңайтқыш беріп, сонан кейін егін егеміз. Егін жаман болған жоқ бейіл, Алла нәсіп етті. Әрбір гектар жерден 17-20 центнерден өнім алдық, сұмдық өнім болды. Ол өнім бізге байлық мынау. Малымыз тоқ, семіз. Сатсаң пұл болады, жесең ет болады, саусаң сүт болады. Біз сүтті сатып алмаймыз, май сатып алмаймыз, ет сатып алмаймыз. Балаларымыз көп. Менің 14 немерем бар. Барлығының тамақ өсіп келеатқан. Қойы сүт ішеді, түнге қарай айран жейді, айран ішеді. Айран ішкен баланың қалай рең бас келіскен болады. Тамағы жақсы болғаннан кейін қазір. Бұл әдістің бәрін қайдан үйрендіңіз сіз? Бұл бала кезден. Менің бала кезде балам мына нағашым қолында өстім. Әкем соғысқа кетіп келмей қалған нағашым бізді еңбекке тәрбиеледі. Сол түнгінен таңға жоқтан тұрып еңбек қарластырады, жермен айланысады, малмен айланысады. Адам тәжірибе жинақтау арқылы үлкен азамат болады екен. Мен малдың қырын, егіннің сырын нағашымнан үйрендім. Сол кісі мені еңбекке тәрбиеледі. Сол еңбек маған өмір бақи жеміс болып келе жатыр. Мына ақмақ басты аяқтың сор дегенде еңбек етпесең ақшаң сор болады дегенсің ғой. Мына еңбек ету деген сөз мен үшін үлкен қасиетті нәрсе. Қай жерде болмайын, дайын емес еңбекпен есегін біледі. Осыны балаларыма да үйретемін, мына майда балам тұр ғой. Осыны елестіріп алам. Қай жерге барсын? Тірлігіңізді көрсетіп жүрсіз. Көрсет. Сол балалар ойлайын біздің бақытымыз осы балада. Әрине. Бүгін бала қандай, ертең қоғам сондай болады ғой. Бұлар еңбекпен өссін деп ойлаймын. Үлкен немерем де бар, онан кейін олардың бәрі малға келетті, шешім тастап кіріп кетеді. Олар біреу су суғарады, біреу шөп турайды, сөйтетті, ана жерде егін болды. Жаздай обышты біз помидор сатпаған жоқпыз. Дүмбіл жүгер жеді, картошканы кеше балам қазып алып, погрупке салдық. Мына погрупте алма да бар, түсіп алшы алманың, түсіп кетші жүгіріп. Мына қоймаңыз бар екен ғой кішкене? Осы қойма, оның мүмкіндігім бар кезде балаларым еңбектеніп қоймағы жасады. Тамаша. 8-де 3 метр мынаның асты қойма, бүкіл бетін деп тұрсаған. Қыстай алманы біз сақтауда үйрендік. Анерге бачокпен су қойып қоямыз, лейке қойып қоямыз, әрбір 10 күнде алманы суғарып тұрамыз. Алма тап-таза жаңа жұлғандай алма болып тұрады. Ешқандай жеміс-жидекті сатып алмайды. Жоқ, сатып алмайды. Олардан лейк тұр. Бочкада су тұр, көрсеңіз. Су тұр. Соны балаларым жаңағы алманың бетіне су сеуіп қояды. Асты решетка, ешқандай шірмейді, не қылмайды. Картошкада сондай жақсы болып тұрады. Ол еңбекпен келген нәрсе тәтті болады, есіңізде болсын. Ал енді оны тек базардан сатып алсаң, оны қалай болғанын білмейсің ғой. Мына балалар өзі еңбек етеді. Суғарады, түбін не қылады. Әй, борны алмаң, әкел бер. Немереге өз қолымен. Әй, бәрекелді, міне. Ой, молодец. Міне. Енді бұл баланың өмірі жақсы ұзақ болсын. Осы еңбек пен есеген баланы кім жек көреді? Ал. Ой, алма әкеп тұрса. Ал енді. Жоқ, енді қыстай мен айтып едім, күніне бір шелек алма.
Атадан мал қалғанша тал қалсын дейді біздің қазақта. Артынан мал да, тал да, соңынан керемет сөзі тәрбиелі тірлігі қалған қадірлі ақсақалымызбен танысып шықтық. Бұл берекелі шаңырақ бағдарламасы болатын. Отбасымыз аман, отауымыз биік, отанымыз тыныш болғай.